Ал Бельгияны долы дауыл үрелендіріп отыр. Елдің муниципалдық мекемелері солтүстік теңіз жағалауының бойына құм толтырылған 30 мың қапты қалап қойған. Күн райын болжаушылар елге жарты ғасырдан бері болмаған алай-дүлей дауыл жақындап келеттейді. Біз жаман айтпай жақсы болмайды деп отырмыз. Мамандар тәулік бойы қадағалау жүргізуде. Әр 3-4 сағатта кезесу өткізіп, жайтты үнемі бақылауда ұстап отырмыз. Қазір елде дауылды алдын ала ескертудің сары деңгей жарияланған. Сағатына 90 шақырымды құрайтын жел мен судың көп көлемде көтерілу күтілуде. Кей жерлерде толқынның биіктігі 6 метрге дейін жетуі мүмкін. Алайда халық дүрлікпей, соңы жақсы болады деп үміттеніп отыр. Құтқару қызметтері су тасып жатқан жағдайда жағалаудағы жұртты қауіпсіз жерге көшіруге дайын.